Осы күндері төрткүл дүниенің спорт жанкүйерлері Парижге көз тігіп отырғаны жасырын емес. Жұма 26 шілде күні шымылдығы ашылған сәттен бастап, екі апта бойы ең жиі еститін сөзіміз Олимпиада болмақ. Байрақты бәсеке басталуына бір күн қалғанда жанкүйерлердің көңіл күйін түсіріп жіберген хабар келді. Жарыстың басты фавориттерінің бірі саналған Қазақстанның үздік теннисшісі Елена Рыбакина жарысқа қатыспайтын болды. Уимблдоннан бері жіті бронхитке шалдыққан Еленаға дәрігерлер кортқа шықпақ түгілі тіпті ұшақпен жарысқа ұшып баруына да қатаң тыйым салған екен. Токиода жүлдеге қол созым жерде тоқтаған Рыбакина Қазақстанға алтын әкелем деп дайындалған еді. Ол жекелей сында да Александр Бубликпен бірге миксте, яғни аралас жұптық сайыста да өнер көрсетуі тиіс еді. Енді ол Қазақстан жанкүйерлерінің қатарына қосылды. Ашылу салтанаты жұма күні болғанымен Олимпиада аясындағы жарыстар сәрсенбі күні басталып кетті. Футболда бірнеше қызық нәтиже тіркелді. Оңтүстіктегі көршіміз Өзбекстан құрамасы алғаш рет мұндай жарысқа қатысқанына қарамастан тәуір ойын өрнегін көрсетті. Азулы қарсылас Испанияға 1-2 есебімен тізе бүкті. Дәл осында есеппен Аргентина Мароккодан жеңіліп қалды. Ойынның 106-шы минутында оңтүстік америкалықтар таразы басын теңестіргендей болып еді. Осы кезде мароккалық жанкүйерлер алаңға лақ беріп, Аргентина ойыншыларына петарда басқа да заттар лақтырды. Төреші ойынды аяқтамай жатып футболшыларды алаңнан әкетуге мәжбүр болды. Кездесу тек 2 сағаттан кейін қайта жалғасты. Дау тудырған гол офсайдқа байланысты есепке алынбай, ақыры Марокко Олимпиаданың алғашқы сенсациясына қол жеткізді. Аргентина тарапы ұйымдастырушылардың үстінен ФИФАға шағым түсірді. Әзірге ойындар осында келеңсіз сәттен басталды. Басы қатты болса, аяғы тәтті болар деп топшылаудан басқа амал жоқ. Футболшылардан кейін жарыс жолына садақшылар шықты. Оның ішінде қазақстандық спортшылар да бар. Айтпақшы, осы садақшылардың іріктеу сайысында Оңтүстік Кореядан келген Лим Си-хен әлем рекордын орнатты. Дзюдо мен бокстан жеребе тарту рәсімі өтіп, Қазақстан спортшылары алғашқы кезеңдегі қарсыластарының есімдері анықталды. Бұл жерде айта кететін жайт, сарапшылар мен букмекерлер алтыннан басты үміткерлер деп болжаған біздің Махмуд Сабырхан мен өзбекстандық Абдул-Малик Халоковтың жолы ширек финалда түйісіп отыр. Яғни барлық сарапшылар финалда кездеседі деген саңлақтардың бірі ерте үйге қайтады.